Көпшілігіміз үшін пияз көзді жасаурататын, иісі жағымсыз, жай ғана тамаққа дәм беретін қоспа. Бірақ тоқтай тұрмыз. Егер мен сізге бүгін асханаңызда жатқан сол бір түйнек пиязды іс жүзінде табиғи антибиотик, қатерлі ісікке қарсы қалқан және тамырларды тазалайтын хирург десем, сенесіз бе? Әлемдегі ең ұзақ жасаушы халықтар, гректер мен жапондар, бұл құпияны әлде қашан білген. Олар үшін пияз жай ғана көкөніс емес, ол қанды сұйылтатын тірі формула. Сіз пиязды аршып, қабырын қоқысқа тастаған сайын, іс жүзінде денсаулығыңыздың ең басты қорғансын қоқысқа лақтырып жатырсыз. Бүгінгі ғылым дәлелдеген факт. Пияздың құрамындағы кверцетин мен күкірт қосындылары ең қымбат дәрілерден де қуаттырақ әсер етеді. Армысыздар, мен Мирас Ерланұлы. Бүгінгі видеодан кейін сіз ас үйіңіздегі пиязға қарапайым көкөніс ретінде емес, өміріңізді ұзартатын сиқырлы капсула ретінде қарайтыныңызға уәде беремін. Халықаралық медициналық конференцияларда американдық, жапондық және еуропалық ғалымдар бір ауыздан мынадай қорытындыға келді. Ұзақ өмір сүретін халықтардың тағам мәзіріндегі ортақ бөлім – пияз. Мейлі ол жерорта теңізі, мейлі жапондық немесе кавказдық асхана болсын, барлығында пияз басты орында. Бұл кездейсоқтық па? Ғалымдар бұған нақты жауап береді. Жоқ, оның сыры пияздың құрамындағы ерекше молекулаларда. Бірінші себеп – кверцетин, табиғи жасартушы антиоксидант. Пияздың ең құнды белсенді заты – кверцетин. Бұл ең қуатты флавоноидтардың бірі. Нидерландының Вагенинген университеті 29 көкөніс пен 9 жемісті зерттей келе, кверцетин мөлшері бойынша пияздың бірінші орында екенін дәлелдеді. Ең қызығы, пияздағы кверцетин шайдан 2 есе, алмадан 3 есе жақсысы еді. Кверцетин біздің ағзамызда жасушаны қорғайды. Бос радикалдарды бейтараптап, жасушалардың зақымдануын, яғни қартаюын тоқтатады. Қан тамырларының қабырғаларын сертіндетіп, жүрек пен мидың жұмысын жақсартады. Қандағы жаман холестеролдың тотығуын тежейді. Бұл дегеніміз, тамырларда бляшкалардың түзілуін тоқтатып, инфаркт пен инсульттің алдын алу. Ағзадағы жасырын созылмалы қабыну процестерін жояды. Ғылыми фактілерге сүйенсек, кверцетинді тұрақты тұтыну жүрек тамыр ауруларының қаупін 15-20%-ға дейін азайтады. Екінші себеп – аллицин табиғи антибиотик. Пиязды кескенде немесе тістегенде өткір иіс пайда болады. Бұл аллицин бөлінуінің белгісі. Аллицин пияздың ең күшті биологиялық белсенді заты. Оны табиғи антибиотик деп атайды. Зертханалық жағдайда бактериялар мен вирустарға тежеуші әсер ететіні дәлелденген. Аллицин иммундық жасушаларды белсендіреді. Инфекцияға қарсы тұру қабілетін арттырады. Антибактериалды және антивирустық қасиеттері бар. Маңызды ескерту. Аллицин пиязды кескенде немесе тістегенде бөлінеді. Ол 3-5 минут ауамен жанасқанда белсенді болады. Сондықтан пиязды кесіп, бірден пісірмей, бірнеше минут күткен жөн. Үшінші себеп – бауырды қолдайды. Бауыр – ағзаның негізгі сүзгісі. Жасқа орай бауырдың детоксикация функциясы баяулайды. Пияздағы күкірт қосылыстары бауырдың глутатион өндірісін ынталандырады. Бұл ағзадағы ең күшті табиғи антиоксидант. Глутатион токсиндерді, ауыр металдарды, дәрілердің қалдықтарын шығаруға қатысады. Зерттеулер бойынша тұрақты пияз тұтыну бауырдың ферменттік белсенділігін жақсартады, май жиналуын азайтады. Төртінші себеп – витаминдер мен минералдарға бай. Пияз С витаминіне бай. С витамині иммунитетті нығайтады, коллаген өндірісіне қатысады, антиоксидант ретінде жасушаларды қорғайды. В тобы витаминдері жүйке жүйесін қолдайды, ас қорытуға қатысады. Калий жүрек ырғағын реттейді, қан қысымын қалыпты ұстауға көмектеседі. Магний бұлшықет пен жүйке функциясы үшін маңызды. Кальций сүйек тығыздығын қолдайды. Бұл минералдардың жетіспеуі жүрек қан тамыр аурулары, сүйек сынуы, жүйке жүйесінің бұзылуы қаупін арттырады. Неміс ғалымдары 10 жылдан астам уақыт бойы бірегей зерттеу жүргізді. Олар адамдарды 2 топқа бөлді. Бірінші топ күнделікті мәзіріне пиязды тұрақты түрде қосса, екінші топ одан бас тартты. Нәтижесі таңғалдырды. Небәрі 1 жылдан кейін пияз тұтынған топта жаман холестерол деңгейі орта есеппен 15%-ға төмендеген. Ал жақсы холестерол керісінше жоғарылап, қан тамырларының иілгіштігі айтарлықтай жақсарған. Бұл деректерді кейіннен итальян, грек және жапон ғалымдарда өз зерттеулерімен растады. Мұның құпиясы пияздағы 2 қуатты компонентте. Кверцетин. Ол жаман холестеролдың тотығуын тежейді. Түсінікті төмен айтқанда, тотыққан холестерол тамырды бітейтін бляшкалардың негізгі кірпіші. Кверцетин осы кірпіштердің қалануына жол бермейді. Күкірт қосылыстары.
Бұл заттар тромбоциттердің бір-біріне жабысуын тежейді, яғни қанның қоюлануы мен тромб түзілу қаупін барынша азайтады. Пиязды тұрақты тұтыну бұл қымбат химиялық дәрілерсіз-ақ тамырларыңызды іштен тазалап, жүрегіңізді қорғаудың ең төте жолы. Пияздың шипасын толық алу үшін оны дайындаудың өз әдісі бар. Есіңізде болсын, ең тиімді әдіс шікілей жеу. Жылумен өңдеу, қуыру немесе пісіру кезінде аллицин мен кверцетиннің бір бөлігі жойылады. Алайда асқазан жарасы немесе гастриті бар жандарға пиязды пісіріп немесе булап жеген абзал. Пиязды сатып алғанға түсіне міндетті түрде мән беріңіз. Қызыл пияз ең пайдалысы. Құрамында кверцетин де, антоциандар да бар. Сары пияз екінші орында. Ақ пияз пайдалы заттары ең азы. Пиязды турағаннан кейін бірден отқа қоймаңыз, немесе жемеңіз. Оны 5 минут ауада қалдырыңыз. Осы уақытта оттегімен реакция жүріп, ең басты ендік зат аллицин белсенді күйге көшеді. Пияз бен бал. Иммунитет пен тамырларды тазалауға арналған алтын рецепт. Бұл рецепт халықтық медицина мен заманауи ғылымның тоғысқан жері. Пияздың аллицини мен балдың антиоксиданттары қосылғанда синергия, яғни бірін-бірі күшейту пайда болады. Бұл қоспа жеке-жеке ішкеннен әлдеқайда қуатты. Дайындалу жолы. Бір орташа пиязды өте ұсақтап тұраңыз. 5 минут ашық қалдырып, аллициннің бөлінуін күтіңіз. Үстіне бір ас қасық табиғи бал қосып, жақсылап араластырыңыз. Қоспаны 15-20 минутқа жауып қойыңыз. Осы уақытта пияздың шырыны балмен толық сіңісіп, емдік эликсирге айналады. Қабылдау тәртібі. Күніне бір рет таңертеңнен аш қарынға, тамақтан 30 минут бұрын бір шай қасықтан ішіңіз. Пайдалану. Курсы кемінде 3 апта. Нәтижесінде иммунитет нығаяды, холестерин деңгейі төмендейді, ағзаның жалпы энергиясы артады. Маңызды ескерту. Асқазан ішек жолдарының асқынуы, яғни жара, гастрит кезінде бұл рецепті қолдануға болмайды. Егер балға аллергияңыз болса, кек пияз шырынын сұйылтылған түрінде пайдаланыңыз. Келесі. Маринадталған пияз. Бұл әдіс пияздың барлық шипасын сақтай отырып, оның өткірлігі мен асқазанға келетін ауырлығын азайтудың ең тиімді жолы. Маринадтау кезінде кверцетин мен антиоксиданттар толық сақталады. Германия мен Греция ғалымдар жүргізген зерттеулер маринадталған пияздың жүрек тамыр жүйесіне әсері шикі пияздан кем түспейтінін дәлелдеді. Бір банка үшін қажетті ингредиенттер. 3-4 орташа түйнек қызыл пия, 200 мл су, 5% 200 мл алма сірке суы, 1 шай қасық тұз, 1 шай қасық қант немесе бал, бірнеше қара бұрыш түйірі, 1 лавр жапырағы, аздап даршын корица. Пиязды жіңішке сақина етіп тураңыз. Турап болған соң 5 минут ашық қалдырыңыз. Маринад үшін суды, сірке суын, тұз бен қантты қосып 1-2 минут қайнатып отты өшіріңіз. Маринадты 50-60 дейін суытыңыз. Өте ыстық су пайдалы ферменттерді өлтіріп жібереді. Пиязды банкаға тығыздап салып, үстінен жылы маринадты құйыңыз. Бөлме температурасында 2 сағат суытып, кейін тоңазытқышқа қойыңыз. 12 сағаттан кейін дайын. Бірақ нағыз дәмі 24 сағаттан соң ашылады. Тоңазытқышта 2 аптаға дейін сақтауға болады. Күнделікті тамақпен бірге етке, салатқа, гарнирге 2-3 ас қасықтан тұрақты жеңіз. 1 аптада ас қорыту жақсарып, жеңілдік сезінесіз. 2 апта қуатыңыз артып, созылмалы шаршау басылады. 3 аптада тұрақты тұтынған соң анализ тапсырсаңыз, холестерин деңгейінің оңтайланған нәтижесін байқайсыз. Пияз табиғи ем болғанмен, мына жағдайларда абай болу керек. Асқазан дерті. Гастрит немесе жара ауруы. Асқынған кезде шикі пияздан бас тартып, тек пісірілген немесе маринадталған түрін таңдаңыз. Бүйрекке тас болуы. Пияз оксалат деңгейін көтеруі мүмкін, сондықтан мөлшерді қадағалаңыз. Қан сұйылтатын дәрілер. Егер сіз арнайы препараттар ішіп жүрсеңіз, пияздың қан сұйылту әсері дәрімен қосылып кетпеу үшін дәрігермен кеңесіңіз. Аллергия. Сирек болса да кездеседі, сондықтан алғашқыда аз мөлшерден бастап тексеріп көріңіз. Пияз төңірегіндегі көптеген өтірік мифтар айтылып жатыр. Бірінші миф. Пияз өте өткір, асқазанды құртады. Шындығында, шикі пияз тек асқазанында жарасы бар адамдарда тітіркендіруі мүмкін. Ал маринадталған немесе пісірілген пияз өте жұмсақ әрі қауіпсіз. Сау адам үшін шикі пияздың еш зияны жоқ. Екінші миф. Иісі жағымсыз, жұрттан ұят. Шындығында, сол жағымсыз иіс ең пайдалы зат аллициннің белгісі. Иісті азайту үшін пиязды маринадтаңыз, немесе лимон шырынымен шайыңыз. Пайдасы үшін 5 минуттық иіске шыдауға болады. Солай емес пе? Үшінші миф.
Пісірілген пияздың пайдасы жоқ. Шындығы. Иә, аллицин азаяды, бірақ кверцетин піскен пияздан жақсырақ сімеді. Сондықтан сорпадағы пиязды да тастамаңыз. Неліктен кейбір халықтар ауырмай ұзақ жасайды? Жауабы, олардың қандай тамақ жеуінде. Мысалы, Жапония елі. Мисо сорпасы мен рамен пиязсыз болмайды. Нәтижесі, жүрек аурулары ең аз ел. Италия мен Греция елдерінде. Жерорта теңізі диетасының негізі шикі пияз. Бұл халықтарда холестерин мен қысым мәселесі өте сирек. Кавказ халқында. Шашлық пен сорпаның жанында міндетті түрде пияз жүреді. Жүз жасаған қариялардың құпиясы да осы. Тұрақты пияз тұтыну. Германия елінде. Маринатталған пияз неміс асханасының ажырамас бөлігі және ішек саулығының кепілі. Пияз. Бұл тек асханадағы өнім емес. Бұл кверцетин, аллицин, С витамині, калий, магний, бәрі бір жерде. Иммунитетті нығайтады, холестеролды азайтады, бауырды қолдайды, тамырларды қорғайды. Барлық мәдениет пиязды табиғи жолмен ашты. Бүгінде ғылым оның себебін дәлелдеді. 3 нұсқа таңдаңыз. Шикі пияз ең қуатты. Аллицин мол. Пияз бен бал рецепті. Иммунитет пен холестерин үшін. Таңертеңгі қабылдауға. Маринатталған пияз банкада. Күнделікті тамақпен. Жұмсақ, ыңғайлы, ұзақ сақталады. Кез келгенін таңдаңыз, бірақ тұрақты жеңіз. Бір жолғы пияз нәтиже бермейді. Жүйелі пияз. Жүрекке, тамырға, иммунитетке инвестиция. Дәрігер Мирас каналына жазылып лайк басыңыздар. Сау болыңыздар.